Қорғаныс министрлігінің офицері ірі көлемде пара алып ұсталған соң ведомство басшылығы жаппай ішкі тексеріс жүргізуге кірісіпті. Әсіресе материалдық техникалық қамтамасыз ету басқармасындағы қызметкерлерден жіті жауап алынып жатыр екен. Өйткені дәл осы басқарма бастығының орынбасары Төлеміс Жанқазиев 20 миллион теңге пара алып жатқан жерінде қолға түскен еді. Мәліметті мен қазір оны толық жан-жақты айта алмаймын, өйткені ол тергеу жүріп жатыр, тергеудің өзінің құпиялары бар. Көріп жатсын, қаспен жинаған абыройды, беделді осындай адамдар осындай қылмыс жасағанмен бір күнде төгіп жатыр. Ол үшін бізге әрине өте әсері үлкен бізге. Подполковник Жанқазиев әскери бөлімдерге қару-жарақ пен түрлі құрылғылар сатып алу мен жөндеу жұмыстарын жүргізу ісін басқарған. Яғни ол қорғаныс министрлігіне бюджеттен бөлінген қыруар қаржыға тікелей жауапты болыпты. Ұлттық қауіпсіздік комитетіндегілердің мәліметінше подполковник мемлекеттік тендерді майшелпекке айналдырып алған. Конкурстық комиссияның төрағасы ретінде кәсіпкерлермен ауыз жаласып қазына қаржысын ұрлапты. Тіпті арам ойын жүзеге асыру үшін қорғаныс және қаржы министрліктерінің өзге де қызметкерлерін тартқан көрінеді. Сондықтан Жанқазиевпен бірге қорғаныс министрлігінің 5 лауазымды қызметкері мен 4 бизнесменнің қолына да кісен салынды.